еуропалық одақ қазақ белегінің әділетті қазақстан құруға бағытталған реформаларын қолдайды бұл туралы ұйым өкілдері брюссельде өткен еуропалық одақ қазақстан ынтымақтастық комитетінің 21-ші отырысында мәлімдеді шараға қазақстандық делегацияны еліміздің сыртқы істер министрінің орынбасары роман василенко бастап барды жиында қос өкілдері көп қырлы нығайту жайын талқылады қазақстан мен еуропалық одақ арасындағы саяси экономикалық қарым қатынас жыл өткен сайын қарқынды дамып келеді былтыр өзара тауар айналымы 41 миллиард долларды құрады Қостарап, сауда мен инвестицияны арттырып білім ғылым экология жасыл сутек маңызды шикізат материалдарын өндіріп өңдеу бойынша ынтымақты күшейтуге мүдделі support... біз қазақстандағы экономикалық саяси реформаларды президент тоқаевтың тың бастамаларын қолдаймыз осындай маңызды конструктивті сыйластық атмосферасында өткен кездесуде бизнес климатты дамыту мен өзге де өзекті мәселелерді көтердік басқосуда тараптар транс көлік дәлізі арқылы сауда саттықты арттыру қазақстан азаматтарына шенген визасын рәсімдеуді жеңілдету мәселелерін де талқылады заңның үстемдік етуі адам құқығын қорғау бойынша қазақстанда атқарылған ілкімді істерді еуроодақтағылар жоғары бағалап отыр ә, принятие закона тұрмыстық зорлық зомбылыққа қарсы күрес туралы заң сондай ақ бақ туралы жаңа заңның қабылдануын еуропалық әріптестеріміз қолдап отыр еуропалық одақ қазақстанның орталық азиядағы жаһандық істердегі рөлін бағалап өзара тиімді ынтымақтастық орнатуға ниетті еуропалық одақ қазақстандық тауарлардың еуропа нарығына кедергісіз тасмылдануын қолдауға дайын және одақ өкілдері батыстың ресейге салған санкциясының қазақ экономикасына кері әсері болмайды деп сендіреді нұрсұлу қасым бауыржан дүйсенбекұлы қазақстан ұлттық телеарнасы брюссель